Bizim Kazak'ta ata baba deyip odan bala deydi, ağayım deyip, nemere deyip, çöbere deyip, tül türgü bölünedi o. Sonun içinde benim mına sol jağımdağı Torgay Datka'nın balası, Şokay'dın balası Mustafa. Benim mına oğun kolumdağı şöhretim, benim äkem. Akesinin atı Jerimbet, Jerimbet'in akesi Mırzağul, Mırzağul'dun akesi Əjibay. Sonda Əjibay men Torgay bir atadan tuğulgan, bir atanın balasımız. Özü ata, bala, ata baba solay bölünüp kete beret. Sonduktan men aytarım, bir atanın balasımız. Менің әкемнен Мұстафа әкеміз 25 жас үлкен. Менің әкем 10-шы жылғы, 1910-шы жылғы Мұстафа әкемізден 25 жас кіші. Мен қызы боламын. Қарындасы болмаймын, қызы боламын қызым. Менің әкемнен үлкен болғаннан кейін мен ол кісіге қыз боламын. Ата тегімізді айттым ғой. Қыпшақ. Kıpşak'ın içindeki toru, torunun içindeki şaştı, şaştının içindeki boşay, boşayının içindeki Əjibay, Torgay, iki kişinin balasımız. Mustafa Şokay, Mustafa Torgay'ın balası, benim əkem Əjibay'ın balası. Sodan tarağan ұрпақпыз. Нақты, ешкім өзгерте алмайтын ұрпақпыз. Өтірігі жоқ, басқасы жоқ. Менің бар білгенім осы. Ағайынды адамбыз, туыспыз, жақынбыз. Қойымыз қоралас, ауылымыз ауылдас болған, әруағына сыйынып жүрген қалай әкеміз ақталды, солай біз нағыз әкеміз, нағыз данышпан көсем әкемізді енді біліп, енді дәріптеп атырмыз ақталғаннан кейін. Айтарым осы, енді бұдан былай қарай заман жақсы болсын. Қуғын сүргін болмасын, біреудің соңына біреу түспесін, біреуге біреу жаман айып тақпасын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Аңсаған армандарына жетсін жастар. Менің әкем де 41 жылғы соғысқа барып 6 жыл жүріп келді. 4,5 жыл соғыстан кейін 1,5 жыл тұтқынға, пленге түсіп, әкем келгеннен кейін қатты қиыншылықта болды. Жұмысқа алмайды, завсклад боп жұмысқа тұрып еді, үйді милициялар тінтіп, азықтықтың сен андайсың, сен мұндайсың деп түрткілеп, жұмысқа, дұрыс жұмысқа алмайды, қабілеті болса да дұрыс жұмысқа алмай, өмір бақи 10 баласын кетпен шауып, егуменен өмір сүріп кетті. Ішінде кетті, арманы айтпайды, қай жерге түскенін, қай жерден шыққанын айтпайды, айтқызбай қойған, айтайын десе үкіметтен қорқады. Алдындағы ағалары халық жауы ұсталғаннан кейін ол кісінің де арманы ішінде кетті. Айта алмай кетті. Біз де білмегенімізді армандап қалдық қазір. Айтарым осы, жақындығымызда ешқандай шек жоқ. Жақынбыз, жақын ағайынымыз, туысымыз. Мен өзімнің көргенімді, естігенімді, білгенімді айтып отырмын.